Қазақстан Республикасының Конституциясы және жоғарғы кеңестің маған берген өкілеттігіне сәйкес мен 15 қараша күні сағат 8-ден бастап елімізде ұлттық валюта теңгені енгізу туралы жарлыққа қол қойдым. Осы сәттен бастап тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің қалыптасуы менен дамуының жаңа, шын мәніндегі өзгерістер кезеңі басталады. Мұндай оқиға әр елдің тарихында тек бір-ақ рет болады. Баршамыз еліміздің ұлттық валютамызды енгізудің қаншалықты қажеттілігін және жағдайдың төтенше сипаты мен себептерін түсіне білуіміз керек. Біз үшін оның экономикалық қана емес, саяси маңызы да аса зор. А теперь хочу вам показать эти банкноты. Они изготовлены в лучших организациях западных стран, которые этим занимаются, имеют многократную, будем говорить, 12-15-кратную защиту, считается одной из по изготовлению очень хороших валют. 100 тенге, 100 тенге, здесь изображение Аблайхана. Мы взяли, чтобы народ знал, и это есть дань уважения тем, кто сохранил Казахстан от нашествия, сохранил единство нашего государства. Елу тенге, 50 тенге, это Абылхайыр хан. 20 тенге, 20 тенге, я думаю, Абай всем казахстанцам известен. 10 тенге, 10 тенге, Чохан Валиханов. Я думаю, что этот человек исторически известен также всем. 10 тенге, 5 тенге. Только недавно мы отметили юбилей этого великого человека, композитора из народа Курмангазы. 3 тенге, 3 тенге. Это здесь изображен великий певец народный, известный всему народу. Это Сүйімбай. 1 тенге. 1 тенге. Это Аль-Фараби. Единственные трудности у нас были по отпечатанию металлических монет, поэтому мы сейчас вместо металлических будем вводить бумажные копейки. Со временем, в ближайшее время, металл казахстанский, станки в Казахстане мы отпечатаем и поменяем их на металлические монеты Казахстана. Вот это вот тенге, это вот с другой стороны. Желаю вам всего доброго.